Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым! Математика каналына тіркеліңіз, бірге есептер шығаратын боламыз. 104 сабақ, екінші есеп. Өрнекті баған түрінде жаз және есепте. 142 көбейту 2. Екіні екіге көбейтсек, төрт, екіні төртке көбейтсек, сегіз, екіні бірге көбейтсек, екі. Жауабы 284. Қалған есептерді де осы әдіспен шығарыңыз. Видеоны стопқа қойып, мен үйреткен әдіспен шығарып көр. Шығарып болған соң, жауаптарын тексер. Үш есепті шығар. 19 ғасырда қазақтың тұңғыш ашылған мектептерінде бар-жоғы 211 қыз оқыған. Бұл ұлдарға қарағанда 4 есе кем еді. 4 есе кем десе, біз көбейтеміз. Алғашқы мектептерде барлығы қанша оқушы оқыған? Енді 211-ді көбейтеміз 4-ке. 4 бірің 4, 4 бірің 4, 4 екің 8, 844. 211-ге қосамыз 844-ті, тең 1055. Барлығы 1055. Төртінші есеп. Мәнерлеп оқудан өткізілетін байқауға 48 ұл және 36 қыз қатысты. Оларды әр топқа төрттен бөлді. Барлығы қанша топ болды? Бұл жерде өзі айтып тұр, иә, бөлді деп. 48-ді қосамыз 36-ға, бөлеміз төртке. 48 36-ға қосқанда 84, бөлу 4. Барлығын сіздерге түсінікті болу үшін ашып жаздым. 84-ті төртке бөлгенде 21. Жауабы 21 топ болды.